Әйнек салдырамыз деп миллиондарынан қағылған алматылықтар терезе орнататын Алюмикон компаниясына алдандық деп шу шығарды. Айтуларынша фирма өкілі клиенттердің үйлеріне барып терезелердің өлшемін есептеп 70-80% алдын ала төлемді талап етеді. Тіпті келісім шартта түзеді екен сөйтіп жалпы жұмыстың 10% жасап ізім ғайым жоқ болады дейді. Аталмыш серіктестіктен бақандай 11 миллион теңгесін ала алмай жүргендер де бар. Алайда компания директорының уәжі мүлдем басқа. Тілшіміз Нұртілеу Жылқышыбай толықтырсын. Қанат Сағынбеков осы ек қабатты даңғырада үйін былтыр жазда салып бастаған. Өзінің жоспары бойынша қысқа дейін отбасымен кіруі кереген. Құрылыс жұмыстарының негізгі бөлігі аяқталса да, әлі күнге дейін қабырғалары бос тұр. Өйткені баспанасының сыртын толықтай әйнекпен қаптау керек болған компания сан соқтырып кетті дейді. Алюмикон компанияға заказым бердім. Алюмикон компания маған 80% ақшасын сұрады. 11 миллион теңге төледім Алюмикон компанияға. Енді сол келмеді да, мені алдап кетті. Сол. Терезені салайын десем, күнде ертең дейді. Негізі екі айдың ішінде бітіреміз деген. Аталмыш компанияға алдандым деген жалғыз қанат қана емес, тағы бірнеше адам бар. Олар да үйлерін әйнекпен қаптаймыз деп миллиондарынан айырылған. Я заказывал окна. Мен Алюмикон компаниясынан терезеге тапсырыс бердім. Келісімшарт түзіп 3 миллионнан аса теңге төледім. Жұмыстарын әлі толықтай аяқтамады. Ақшаны қайтармай жатқанына 1 жыл 6 ай болды. Директора Юлия Сергеевна. Серіктестіктің былығы жетерлік сияқты. Интернет желісінде клиенттерінің де, тіпті өздерінің жұмысшыларының да көңілдері толмай жүргені толықтай жазылған. Тіпті компанияның басы әбден дауға қалғасын, атауында жиі өзгертетін көрінеді. Мән жайды білу үшін мекен жайына барып көрдік. Көшіп кеткен екен. Қоңырау шалдық. Компанияның директоры тұтынушылармен келісімшартты бұзғанын айтады. Клиенттермен біздің арамыздағы келісімшарт бұзылған, жұмыстың бір бөлігі аяқталды, қалғанын басқа компания жасайды. Ақшаны қайтарғанбыз. Ал клиенттердің өздері ешқандай келісімшарт бұзылмады, қаражат қайтарылмады деп отыр. Не де болса, мәселенің ақ қарасын енді полицейлер анықтайды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Аталмыш дерек Түрксіб аудандық полиция басқармасында қылмыстық кодекстің 190-шы бабының нормалары бойынша тіркеліп, қазіргі таңда алаяқтық дерек бойынша қылмыстық іс тергелуде. Қылмыстық іс жүргізу кодексімен көзделген барлық тергеу амалдары өз деңгейінше өткізілу барысында нәтижесінде істің толық мән-жайы және басқа да мәліметтер анықталып, процессуалдық шешім қабылданатын болады. Әйнек салдырамыз деп әбігерге түскен жұрттың талабы бір, қалайда болсын тиісті ақшаларын қайтарып алу. Әрі жұртты сан соқтырып кеткен компания директорының да жазаға тартылған қалайды. Нұртілеу Жылқышыбай, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.